Қылмыс ең бірінші неден басталды? Sıрадан басталды. Сол сұраға ақша төленді ма, төленбеді ма, ол бізге аса маңызды емес. Ол тек қана сылтау деп есептейік. Бірақ төбелестің басталуына, жас баланың тәрбиесін дұрыс жүргізбегеннен ба, ол баланы әкесі саудаға араластыру қажет емес пе деп ойлаймын, бірақ әрбір семьяның өзінің қолында, бірақ соған байланысты болды ма деп қорқамын. Еті қызу күші тасып тұрған албырт жас жігіттің әскентайға қол жұмсаған дене жарақатынан келтіріп, қанына ағызып, сондай жағдай орын алған. Төбелестің басталуына ересек адам, Қаржыбайдың кедергі бола алмағаны, тоқтата алмағаны, сол шындығында сол тәрбиенің өзінің біріншіден жастар емес, өзіміздің үлкендерінің қолында болған еді. Құдықтың ішіндегілердің басқасының бәрі ақылды дейді. Ол жерде арасында болмағаннан кейін, әрине біздер білгіш болып, ақылды болып айта береміз де, бірақ оқиға болған жерде не болғанын адамның көптігінен, оқиғаның сондай қиыншылығына байланысты біздер осы уақытқа дейін шындығына жете алмай келеміз деп ойлаймын.